бірақ таңды күліп қарсы аламыз. Көңілді біз қуаныштан ләз аламыз. Қызықтаймыз, қызықтаймыз біз. Бағалы көрермендер. Сіздермен бірге еліміздегі ең көңілді думан, ең жарқын думан қызықтаймыз. Қызықтаймыз, достар. Сонымен құрметті достар, әдеттегідей бүгінгі кештің жүргізушілері Марат Оралғазин, Мырзабек Еркебұлан және Мереке Қонышбекқызы. Былайша айтқанда, мәке ереке тең болады мереке. Демек, құрметті достар, дайындалыңыздар, экранға жақынырақ отырыңыздар. Қызықтар бірер минуттан соң басталады. Қызықтаймыз бағдарламасында. Барлық қазақ бізде. Жігіттер, естіңдер ме? Жақында бір қазақ пайда болыпты. Ол ешқашан еш жерге кешікпей келеді екен. Кешікпей ма? Мүлдем кешікпеген. Мүлдем ешқашан кешікпеген, кешікпейді екен. Дәл уақытында келеді екен. Ондай болса, біздің бағдарламаға шақырмадық па оны? Шақырдық қой, шақыруын. Енді қайда ол? Өзімізді күтіп-күтіп кетіп қапты. Біз кешіккенбіз ба сонда? Әрине, біз нағыз қазақпыз ғой. Құрметті достар, қызықтар жалғасуда. Кетті қызықтай бағдарламасы. Біз бастаймыз. Мінекей, шприц, жүрек, валидол. Ауырмай жүрек, иә. Ауырмайды жүрек, бәрі келді. Жылама жаным, кінәламағын. Жылама жаным, кінәламағын. Қандай? Мынау Абай Бегей ағамыздың әні. Ас... Ас соны қараймын, жұлдызды санаймын, жұлдыздың ішінде. Алыста жүрсең де, бар ойым бір сенде. Ғашығым ай, асылым ай менің. Алыста жүрсең де, бар ойым бір сенде. Ғашығым ай, асылым ай менің. Мен нағыз қазақпын, мен жүрегімде таза қазақпын. Маған ата-аналар оқуға ақшаны жіберді. Бірақ мен осы ақшаға айфон сатып алдым. Мен нағыз қазақпын. Қазір түсіндірейін. Мен тойға баратын кезде туыстарыма звандап, қай уақытта келетін сұраймын. Содан соң 2 сағатқа кешігіп қаламын. Сонда да ең бірінші келемін. Ойпырмай, ойпырмай, бірге билеп кетсем екен жай тұрмай. Ойпырмай, ойпырмай, есімінде қалмасын шау айтылмай. Жемін деп атыр. Вы заказывали рыбу? Вот он заказывал рыбу, я заказывал говядину по Акмате. Вы позорите наш ресторан! Не надо плакать, просто унесите эту рыбу, не надо за нее оплачивать. Мы пытаемся повысить уровень. Все, заложи. Мен алдандым. Қызықтаймыз. Қазақтар!
достар, шапалақтарыңызбен. Сіздер өмірге қызық таймыз. Қазақ таймыз. Иә, қадірлі достар, қазақтың кең даласы. Қазақтың бір баласы. Ән салады беу. Қарсы алыңыздар, қапқарашқа еу. Нұржан Керменбаев қызық таймыз бағдарламасында. Қошаметіңіз де Нұржан Керменбаев. Ассалаумалейкум. Бір амандасып қояйық. Сахнаның сыртында амандаспаған адамдар ұсап. Сонымен тағы бір рет Нұржан Керменбаев қызық таймыз бағдарламасында. Қалай, көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Негізі Нұржан біздің досымыз. Біздің кез келген бағдарламада Нұржан Керменбаев жиі қонақ десек те болады. Сондықтан дәл қазір оның жағдайы қалай екен, өмірінде не болып жатыр, оның барлығын сұрап отырмайық. Оның барлығын біз қайдан білеміз? Әлеуметтік желілерден. Инстаграмнан, иә? Негізі біз Нұржанды осы әлеуметтік желілердің, әсіресе Инстаграмның өте бір белсенді қолданушысы екенін білеміз. Сондықтан осыған орай сізге де бір керемет бір ойын ойлап таптық. Бұл былайша айтқанда әлеуметтік желі және әуенді музыканы қосқан бір ойын болды, иә? Иә, бірақ ойын шарттарын түсіндіріп өтіп кетейін. Қазіргі таңда барлығы WhatsApp-та, Instagram-да отырады, сол жерде барлығы пікір жазады. Бірақ пікір жазған кезде қазіргі таңда сөзбен емес, былайша орыс тілімен айтқанда смайликпен жазатын болған. Иә, яғни жаңағы ана кішкентай бауырсақ дейікші, иә? Негізі бүгіннен бастап смайлик демейміз. Бауырсақ дейміз, иә? Бауырсақтармен. Әлеуметтік желілер. Қолдайсыздар ма? Қолдаймыз. Бекітілді. Бауырсақ. Бүгіннен бастап бауырсақ. Бауырсақтың түр түрі бар, иә? Иә. Әрине. Әр бауырсақ бір өзінің бір белгісін айтады, иә? Иә. Ендеше ойын шарттары былай болсын. Біз саған бауырсақтармен мына экранда суреттерді береміз. Сол суреттерде жасырын топтың немесе әннің атауы жасырылған. Түсінікті ғой барлығы, иә? Ендеше алғашқысы, ең алғашқысынан бастайық. Мынау қандай ән? Үш аю. Ма? Айы. Иә, үш аю. Елімізге ең өте танымал, ең әйгілі топтардың әні. Бұл жерде аю отыр партада шығар. Жоқ, Музарт ондай ән айтпайды. Музарт тобы шығар, иә, арасында. Бірақ қандай ән? Музартты. Қандай ән қарасам, мінекей, үш аю. Шқоңыр. Шқоңыр. Шапалақтарыңыз. Бәрекелді. Тамаша. Шқоңыр. Рахмет. Жалғастырамыз, құрметті достар. Келесі ән. Аха. Мінекей, шприц, жүрек, валидол. Ауырмайды жүрек. Иә. Ауырмайды жүрек. Бәрекелді. Рахмет, рахмет. Ары қарай мынау енді мінекей. Жөзі қарасам, но бірінші мына суретте не? Оп-оңай! Оп-оңай! Ай, ай, ай! Балапан, балапан, балапан! Чип-чип-чип! Ай, ай, ай! Чип-чип-чип! Чип-чип-чип! Аха! Иә-иә-иә! Жалғастырамыз келесі! Мінекей мынағандай ән? Қандай ән? Ақша жайында ән ғой енді бұл түсінікті, бірақ қай ән? Мен сендерге сұрақ қояйын. Ал, Нұржан. Тыңдап көрейік қандай ән? Иә. Алтыным менің кете барды. Әлі! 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 Мынау қандай ән? Мынау оп-оңай. Оп-оңай. Мынау не? Көз. Көз. Мінекей анау жер аспан, көз. Иә. Қандай? Мынау Абай Бегей ағамыздың әні. Ас. Асқа қараймын жұлдызды санаймын, жұлдыздың бәрекелді. Жалғастырамыз. Жалғастырамыз. Мынау қандай ән мінекей? Ойлан, ойлан, ойлан. Сендерге әрдайым орын бар деп болып кетті. Мына жерде орындық көріп тұрсың ба? Жоқ, жалпы
Ғашық оты жанады, жана берсін. Тағы қандай вариант? Екеу, бір қыз, шапалақ. Екеу, бір қыз, шапалақ. Екеу, бір қыз, шапалақ. Шапалақ. Бейбіт Қошқалиев. Біз екеуміз, сен жалғыз. Біз екеуміз, сен жалғыз. Бәрекелді. Сен жалғыз, сен жалғыз. Жалғастырайық. Жалғастырайық. Мынау қандай? Мынау. Мынау Нұрлан Исманов ағамыз десең де. Нұрлан Исманов осындай. Қызыл футболшылар білем мен. Көк шалбары да бар. Көк шалбары да бар. Сергей Ибрагимов, заяу ән ау деймін. Бәрекелді! Сергей Ибрагимов, заяу! Тамаша, келесі! Жылама жүрек. Е, соғам. Жылап тұр, сәне де жүрек. Жылап тұр, жүрек. Е, біз сүйретте не салынып тұр деген жоқ біз. Не жасырынып тұр. Қандай ән? Тыңдап көреміз ба? Тыңдап көрек. Жылама жаным. Кіндәләмағын. Жылама жаным, кіндәләмағын. Әл осын. Тапты, тапты. Арғай жалғастырақ бұнау. Кәне? Бұнау саған жақын ән негізі. Бұна цвет жағынан да. Қандай? Шарик, шарикке назар одар ма? Түске ғана назар одарсы? Қара, зорға. Қане кетінді ап көрек. Қара жұрға болмаса, бейдің сәріне келеге, қос үдіп көйдеп кеймесе, не деген сапқырлық. Сен бағам, жақсы басқасы көріп тұр ғой. Ешкім айтпайды өз тауызына. Барлығы. Ал енді мұнан көрек. Оп, оңай. Кәнеке? Қалай? Көзімді жұмсамда көремін сені. Бәрекелі! Көрек, Кәнеке! Жұмсамда көремін сені. Көе бол, әрі. Тамаша, рахмет. Мынау қандай ән? Мынау енді қызыл өрік енді, ол кәдімге көріп тұрын. Жа, ойлан, қызыл перчик шығар. Қызыл өрік, Ақылбек, Жеменей. Бәрі келді. Бірден тапты. Келесі. Мынау. Бұл енді қарашки деген өлең енді. Ах, көйлер қарашки. Бұл қателеспесем, Матикейін көзінен тастамайтын Қайрат Нұртас. Негізі ол да дұрыс шығар, ол барлығымызға қатысты өлең. Логикам соған алып келді. Барлығымызға қатысты өлең, тыңдап көрейік. Мен қазақпын, мен қазақпын. Арғарай, жалғастырайық. Мынау қандай ән? Бірден тауға болады. Бақ, бұндағы жат, ес. Шат, ұялма, лес. Бәрі келді! Жалғастырамыз, келесі. Мынау қандай ән? Өтініп тұрған сияқты. Өтінудің синонимі қандай? Өтінемін, жалынамын, сұранамын. Сұранамын, жаратқанымнан. Бәрі келді, менің ойымша. Рахмет. Мен ойымша Нұржан ойын шарттарын ең түсінген сияқты. Е, мынау қандай ән? О, мынау керемет ән. Бұл ән. Күннің шуағы және де бізді жындалып тұрған смайлик десең де. Бұл әннің орындаушысы бүгін залда отыр. А, залда отыр ма? Онда. Ойланып көр. Мынау қандай күн шығып тұр? Күн қай уақытта шығады? Күн қай уақытта шығады? А? Таң атқанда. Таң атқанда шығады, анау не? Анау не? Қасындағысы? Қасындағысы не? Қасындағысы смайлик. Жо, мен ол түсінікті ғой. Дұрыс, бес саған. Менің смайлигі? Қолын көтеріп тұрған, тілін шығарып тұрған, бір көзін қысып тұрған десең. Бір көзінде фингалы бар десең. Бір көзінде фингалы бар ярасы. Таңғы елес, е. Айгүл Иманбаева. Мынау ән бірден тауға болады. Тракторист.
Мапоу тракторист. Сондай ән бар еді ол кезінде. Мапоу емес, Мапоу тракторист. Еще әнші дейді бұл. Тракторист. Ара, тыңдап көреміз. Келесі. Аха. Ой, шоқ қыздар ғой бұл. Бейбіт қорған шоқ қыздар. Бәрекелді. Жүрегімді шықтай қарып сұлуларды көргенімде жаным тағаттап байланды. Мына суретке қарасаңыздар, мына суретке қарасаңыздар, от, Алматының қызы, Астананың қызы и Чимкенский қыз. Кеттік ары қарай. Келесем. Мынау. Шымкенттің салқын сырасы. Бәрекелді. Бірден тат. Шымкенттің салқын сырасы. Нұржан Кермекбаев. Қазақ Таймс бағдарламасында Қазақ Таймс, достар. Рахмет. Менің ойымша Нұржан біздің бағдарламаға құрғалы келген жоқ. Ендеше Нұржан орындауында керемет әсем әнді тыңдайық. Қабыламыз. Қызықтаймыз. Алыста жүрсең де, бар ойым бір сенде, ғашығым ай, асылым ай менің. Алыста жүрсең де, бар ойым бір сенде, ғашығым ай, асылым ай менің. Алыста жүрсең де, алыста жүрсең де,
қызым жандар едік біздер ғашық кеше Рахмет, құрметті достар, жалғастырамыз. Негізі бірінші мамыр мерекесі барша қазақстандықтарға, Қазақстандағы барлық ұлттарға ортақ мереке. Сондықтан дәл қазір Қызық Таймс бағдарламасына арнайы бүкіл қазақстанды құттықтау үшін орыстар әзіл сықақ ұжымы келіп тұр. Қарсы алыңыздар, орыстар! Орыстар, достар! Құрметті достар, орыстар, Семен, Евгений, Сергей. Өте қуаныштымыз. Немесе Сенбек, Сержан және Жәнібек. Е. Негіз Сергей Серғазы. Серғазы ма? Серғазы ұнайды ғой маған. Серғазы боласың ба? Серғазы боламын. Болды. Қадірлі достар, негізі бұл жігіттер жайлы шағын ақпарат айтып кетейік. Негізі қазіргі таңда Инстаграм желісінде жігіттердің өздерінің каналы бар, арнасы бар. Сол жерден олар жалпы қазақ тілін насихаттайтын видеолар, өзге ұлттарды қазақ тілін оқуға шақыратын видеолар шығарып тұрады. Біріншіден ол үшін жігіттерге үлкен қошемет, алғыс. Иә, рахмет, рахмет. Бұл роликтердің түпкі мақсаты неде? Неге бұған келдіңіздер? Ол орысша айтатын ол заявление сияқты. Біз орыспыз, орыстармыз. Енді біз қазақша үйренейін деп жатырмыз бүкіл Қазақстанмен. Егер сізге үйренгіңіз келсе, болды, қосылайық. Тамаша, шабала ұрып қойыңыздар, құрметті достар. Біздің ең биік мақсатымыз ол барлық Қазақстанның тұрғыны қазақ тілі бытовой деңгейде білу керек. Біздің ең болмағанда, ең болмағанда. Және де біз өнер көрсету арқылы қазақша үйренеміз. Әзіл арқылы. Әзіл арқылы. Әзіл арқылы қазақ тілін үйреніп жүрміз. Бәрекелді, ондай болса, жігіттердің бірнеше осы Инстаграм желісіне салған видеоларын тамашалап жіберейік. Барлығымыз бірге, құрметті достар. Сәлеметсіздер ме? Новая фраза: "Давайте пить чай". Чай ішейік. Жігіттер, чай ішейік. Рахмет, мен кеттім. Кетті. Ал енді өзіміз дұрыстап шай ішейік. Всем сәлем. Следующее слово – перестань. Койшы. Жаным, ты не уделяешь мне внимания? Ой, койшы. Хватит мне койшы говорить. Койшы. Сам койшы. Эй, койн дальше. О, молодец была. Койшы. Казахский язык методом Орыстар сегодня изучаем животных. Итак, волк. Каскыр. Лев. Арыстан. Слон. Правильно. Слон? Ой, жандарм сол. Поэт. Салем, сегодня изучаем слово «бэсе». Оно означает... В самом деле? Серьезно? А я-то думал. Бэсе? Реально так переводится? Ну да. Бэсе? А ты что, не знал? Нет. Бэсе? Сүйемін сені, жаным, сүйемін сені. Любовь қазақша, махаббат болады. Махаббат. Данияр, болды, рахмет. Хорошо. Аха, бәрекелді, бәрекелді, қошеметтеріңіз. Орыс Стар жобасы Қызық Таймс бағдарламасында. Орыс Стар. Менің білуімше, араларыңызда барлығы, барлықтарыңыз орыс еместер. Иә, дұрыс. Сіз орыссыз. Мен орыспын. Сергей көздерінен көріп тұрмын, украиндық. Иә, иә. Мен метис. Метис. Иә. Қалай сонда? Украина и орыс. Ондай да болады екен, қошеметтер. Ондай да болады, құрметті достар. Біздікінде арғын мен найман метис дейді ғой, сол сияқты. Неге орыстар? Неге укроорыстар? Немесе орыстар ол негізі екі бөлек сөз. Иә, орыс. Стар. Стар. Орыс жұлдыз. Орыс сияқты. Жұлдыздары. Иә. Yeah. Негізі айта кететін нәрсе, бағанадан бері біздің Серғазы мен Сенбек қазақша емін-еркін сөйлесіп отыр бізбен. Бірақ Женя... Жәнібек. Жәнібек әлі Женя болып отыр.
Және ол қарапайым Қазақстанның орыс бала. Момын бала. Иә. Солай балдар солтүстікте тұрады ғой. Қазақша түк түсінбейді. Женя түк түсінбейді қазақша. Біз үйренеміз, бірақ біз оның мұғалімдері сияқтымыз. Бәрекелді. Өзімен, мінекей, өзімен алып жүр. Ой, байғыс бала, қазақша үйреніп жүрсің қасымызда деп. Жарайсыңдар, жігіттер. Рахмет. Рахмет. Мына қыз. Әнекей, бір сөз үйрендім алды. Құрметті орыс стар ұжымы, сіздерге мынадай сұрақ. Жалпы наурыз көжені ұнатасыздар ма? Әрине. Әрдайым жейміз. Әр наурыз жейміз. Наурыз көже. Негізі наурыз көженің қандай болған қалайсыз? Ой, қандай ингредиенттер болған қалайсыз? Біз сұт. Жеті ингредиент бар ішінде. Дұрыс. Барлық, біз оларды барлық білмейміз. Бірақ... Берсе жейміз. Берсе жейміз. Бұл өте жақсы ұлттық тағам наурыз көже. Пайдалы және де бұл нағыз наурыздың символы. Я! Ой да, бәрекелді. Негізі сіздердің қазақ тілінде үйренген алғаш сөздеріңіз қандай болды? Ең бірінші біздің үйренген сөз қазақ тілінде ол әрине ең мықты қазақ тілінің сөзі қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Иә, дұрыс, қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Бәріміз бірге қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Бәрекелді. Нағыз қазақ екенін дәлелдеді. Құрметті Сембек, Серғазы, Жәнібек, сіздерге мынадай сұрақ, неге қазақ тілін үйрене бастадыңыздар? Өйткені біз Қазақстанда тұрамыз. Қазақстанның әрбір ұлты қазақша білсен мықты болады. Біздің пікірімізше. Бәрекелді, құрметті достар, қызықтаймыз бағдарламасында. Бүкіл Қазақстанға, бүкіл Қазақстандағы ұлттарға қазақ тілін насихаттап жүрген керемет азаматтар, орыстар, әзіл сықақ ұжымы. Барлықтарыңызға үлгі болсын, және де бұлардың әзілдері назарларыңызға қарсы алыңыздар. Қазақша сөйлеп қана қоймай, әзіл дейтін жігіттер. Кешірік, құрметті достар, құрметті ханымдар мен мырзалар, құрметті көрермендер. Сіздердің алдарыңызда әлемдегі ең күлкілі әзіл сықақ тобы орыстар. Олай болса, қошемет жеріңіз. Құлақтарыңызға алтын сырға. Ассалауму алейкум, құрметті ағайын, достар, ағалар, тәтелер, әжелер, аталар, жігіттер пен қыздар. Құрметті көрермендер, арнайы сіздер үшін осы сахнада орыстар тобы. Женя, баста. Туку шапалак, біз бастаймыз. Молодец, бала. Құрметті достар, біз Сергеймен екеуміз әрдайым дауласамыз. Кім нағыз қазақ екен? Осымен бастайық, Сергей. Иә, бастайық, Семен. Кеттік. Мен нағыз қазақпын, Семен. Мен жүрегімде таза қазақпын. Неге? Өйткені мен нағыз қазақтардың машинасымен, Toyota Camry 50-кімен жүремін. Вау. Мен оны... Иә, рахмет. Мен оны автосалоннан 30 мың долларға сатып алдым. Мен нағыз қазақпын, Семен. Иә. Кожа, рожа, бәрі бар, жап, жана, Toyota. Ой. Сергей, мен саған қарағанда нағыз қазақпын, өйткені мен осы Toyota Camry 50-ны жанағана Ресейден әкелдім. 20 мың долларға, түсінба? Қалған ақшаға бір әдемі нөмірім алдым. Молодец, бала, молодец. Я, жалғастырайық, кет. Бірақ мен нағыз қазақпын, Мен таза қазақпын, шын қазақпын. Менің үйімде бәрі қазаққа керектің
тағамдар бар. Қандай ол? Мысалы, қазы, қарта, қымыз, шубат, жалжая, шужық. Бәрі бар, бірақ мен оларды жемеймін. Неге? Қонақтарға. Уа! Менде де үйімде осындай тағамдар бар. Қазы, қарта, шубат, қымыз, жалжая, қуырдақ, беш бармақ. Және де ол негізі кешігі тойдан сарқыт қо? Мен қазақ болды. Қара, Семен, қара. Мен Наурыз мейрамы болатын кезде, үйде Наурыз көже пісіремін. Вау. Вот мен нағыз қазақ. Молодец, молодец бала. Бірақ менде пісіретін қажеті жоқ. Мен нағыз қазақ сияқты қонақтарға барсам, сол жерде тамақтанаймын. Болды. Жарайсың, жарайсың. Қазақтар алға. Семен, мен нағыз қазақпын. Мен азанда жуынбай, кейінбей, сразу шай ішемін. Ал мен ұйықтаған кезде сразу шай ішемін. Ал мен жұмыс істеп, шай ішемін. Ал мен жұмыс істемей, шай ішемін. Бәрі жақсы менде. Молодец, Семен, молодец. Менде нағыз қазақтарда сияқты. Домбыра ілініп тұр. Ал менің үйімде білесің ба, не ілініп тұр? Домбыра ма? Жоқ. Қобыз ба? Жоқ. Онда не? Кредит ілініп тұр. Мен қазақпын, рахмет. Сол мен нағыз қазақтар сияқты көптеген тойларға барамын. Вот сол тойларға барған кезде мен туысқандарға звандаймын, қанша ақша сыйлайтынын деп сұраймын. Сосын? Сосын олардың кішкене көбірек сыйлаймын. Мен нағыз қазақпын. Мен нағыз қазақпын. Қазір түсіндірейін. Мен тойға баратын кезде туыстарыма звандап, қай уақытта келетін сұраймын. Содан соң 2 сағатқа кешігіп қаламын. Сонда да ең бірінші келемін. Туыстарым қазақ, мен де қазақпын. Мен нағыз қазақтар сияқты ауырып кеткен кезде сразу Швейцарияға барамын. Ең үздік, ең қымбат клиникаға жатамын. Қойдың майы аман болсын. Семен, жалғастырамыз. Жалғастырайық. Мен нағыз қазақпын, мен жүрегімде таза қазақпын. Маған ата-аналар оқуға ақшаны жіберді. Бірақ мен осы ақшаға айфон сатып алдым. А, Сергей, сен дұрыс емессің. Өйткені мен нағыз қазақпын. Маған ата-аналарым ақшаны айфонға жіберді. Бірақ мен не істедім? Білесің ба? Білмеймін. Вот, қазір айтам саған. Сосын мен барлық ақшаға дипломды алдым. Сосын мен барлық туыстарыммен көрісіп, көрімдік жинап алдым. Содан соң айфонды алдым. Менде қазір диплом бар, айфон да бар. Мен қазақпын. Рахмет. Тоқта, тоқта, Семен, мені саған. Бұл менің ең қымбатты пиджагым. Бұл саған сыйлық, Семен. Неге? Не үшін? Өткені менде мүшел жас қой. Мауста, қазір мен айтам саған, кім қазақ екен. Тыңдайықшы, ағайын, бір өлең. Мен қазақпын, мұн өліп, мұн түрілген. Жүргегімде танысты мұн тілімен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Мен қазақпын. А? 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 О, а? О, үндестік заны. Ха, ха, ха. Махаббатын күдірет күшің әлділеп. Ая. Екі жастық табыстырған жүрегі. Жастық жалың асыл арман ақ ниет. Бақыт сыйлап ұсыныпты гүлдерің. Бәріз бірге. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Жас жұбайлар шат күліндер, шат күліндер. Ән салайық, би билейік, би билейік. Шарықтасын шатты күндер, шатты күндер. Хей-я, хей-я, хей-я!
Бол Семен, дауласпаймыз. Өзіміз ғой. Өзіміз ғой. Дұрыс. Рахмет. Құрметті достар, ең соңында біз былай айтамыз. Менің ұлтым украинец, Семеннің ұлты орыс, және бізде метис. Енді тек қана Қазақстанда орыс пен украинец ортақ тілін табады. Яғни ол қазақ тілі. Рахмет. Рахмет. Қазақ Таймс бағдарламасының көрермендері, бұндайды тек қана Қазақ Таймс бағдарламасынан көре аласыздар. Эксклюзив. Сонау шетелден мұхит асып келген қонағымыз әйгілі әнші Шакира! Сахнада қарсы алыңыздар. Сіз алдандыңыз. Өйткені бұл, мен алдандым Айдара. Ерке бұл. Кім айтты? Мен алдандым Айдар ғой. Сахнан сыртында Шакира күтіп тұр. Бәрін құрттың ғой. Енді істейміз. Тоқта, тоқта, тоқта. Біздің. Сахнан сыртында. Сахнан сыртында. Шакираның өзі. Біздің Шакираның өзі. Болды. Құрметті достар, мен алдандым Айдар. Қызықтаймыз. Құрметті достар, сіздермен бірге мен алдандым Айдары. Бізбен бірге ринг готовы. Сәлем. Яғни атап айтатын болсақ, Аян және Даня.
Бүгін мінеке Данияр мен Аян бізге келіп, өздерінің әріптестері Әділжанға тапсырыс бермекші. Иә, соны кішкене алдаңдар, қалжыңдаңдар деп тапсырыс беріп атырмыз. Әділжанның қандай әсерде болатынын көргім келіп жүр. Жалпы Әділжан қандай ол? Өмірде қандай өзі? Өмірде енді бір нәрсе ұнамаса бетке айтатын жігіт өзі. Жалпы оның бір тамаққа деген талғамы қандай? Енді талғамы бәрін жей береді, тек қана балықты жемейді көбінесе. Көп жемейді, иә. Көп жемейді. Фаст фуд десе жанын береді, а балық десе иә, мүлдем жемейді деуге де болады. Мүлдем жемейді екен балық. Өте құнды информация біз үшін. Әділжан, ренжіме. Тек күлкі үшін бол. Қызық болсын. Иә, доспыз ғой, ренжіме. Кеттік па? Кеттік. Оба! Сонымен алдау операциясының қысқаша мазмұны. Иә, қысқаша мазмұны. Мінекей, керемет ресторандамыз. Осы жерге Әділжан өзінің досымен келеді. Дос әрине ол біздің де дос. Біздің де досымыз. Оның есімі Сәкен. Ләззат біздің даяшы. Айта кететін нәрсе, Ләззат мейрамханада бірақ күн істеп жүр, сондықтан қателіктер жіберуі мүмкін. Сол қателіктерге негізделген алдау операциясы. Иә. Бірақ міндетті түрде қателік жіберген даяшына ұрсатын қатыгез, қатал администратор болу керек. Ол біздің керемет досымыз Альбина есімді қыз. Сонымен құрмет достар, бірер уақыттан соң даяшы Әділжанның тапсырысын емес, өзге тамақ алып келген кезде Әділжанның реакциясы қандай болады екен? Сіздер барлықтарыңыз бізбен бірге көресіздер. Әділжан, Ринго, мен алдандым. Қызықтаймыз достар. Лапша по-домашнему любим. Магана, стейк тортик на пару. Армянский, говядина по-армянски, я его халай? Нормально. Острый ма? Ну, кандыганче. Сурап курин. Я сурап курин. Говядина по-армянски на гарнир вис. Я сейчас халай. Ты что, черный хлеб такой? Второе тебе тоже дать? Пять лет. Второе узак было, да? По возможности. Енді рыба дедіңіз, балық алып келдік қой. Жоқ, қай рыба? Говядина деген осы шығар. Что я сказал? Он говорил же армянский, узнай там, что еще внутри дедіңіз. Да, сіз бардыңыз, маған келдіңіз дедіңіз, жасап береді дедіңіз. И мен айттым, онда соған рис жасасын дедім. Вот енді алып келдім ғой ристі. Я это не заказывал. Қалай? Можно вас? По-армянски вот этот язык. Сіз осыны заказ кеттіңіз ғой? Жоқ, мен рыба заказ еткен жоқпын. Мен айттым говядину. Я заказывал говядину по-армянски. Что это такое? Ничего. Мне там таким обслуживанием могут запутать. Все, все эти дела. Спроси, может, помочь себе. Рыба. Принеси все извинения, она у нас новенькая, недавно работает. Наверное, больше уже не будет работать. Долго, да, будет, наверное, уже? А можно вилочку? Если долго будет готовиться, то тогда, наверное, не надо. Ай, ну здесь аспор сотр. Ага, здесь он еще сотр. Мен демеймін, мен рыба демеймін.
Ағай жете аласыз ба? Жұмыстан шығарып жүрет. Қалай оң, осылай жемей жан қалай. Тұрғанмен ұмшы қайдың әйтті үйе ғой. Ағай жете аласыз ба? Әпсе жұмыстан шығып кетемейін. Чем делать? Жим деватыр. Будет кинжет рыбу. Вы заказывали рыбу? Вот он заказывал рыбу, я заказывал говядину по армянски. Ага, вы же рыбу заказывали. В чем дело? Ни в чем. Вы ошибочно принесли заказ и просите клиента съесть его? Да. В чем дело, Лизат? Вы заказывали рыбу? Нет. В чем дело? Вы же заказывали. Если вы ошиблись, он должен съесть вашу рыбу? Нет. Лизат, мы вычтем эту рыбу с вашей зарплаты. Унесите, пожалуйста, ее обратно. Он же заказывал. Будете уговаривать клиента есть рыбу? Нет. Не надо, пожалуйста, делать такое лицо и плакать. Это работа, вы получаете за это зарплату. Вы будете оплачивать рыбу? В чем проблема? Нет. Если я ее не заказывал, я не буду. Рыба, как говядина, одно и то же. Мойындасын, да? Он же заказывал. Он заказал эту рыбу? В смысле, я сейчас... Я что-то неправильно понимаю. Я сейчас обманываю, да? Вы будете оплачивать эту рыбу или за сами? У меня нету денег. У вас нету денег? Мы вычтем, вы отработаете. Оставьте, ладно. Я ее есть не буду, но мы за нее заплатим. Не надо, пожалуйста, прикрывать официанта. Нет, там просто тут такая ситуация, вы уже 5 минут, вы здесь как бы стоите, я то есть не знаю, зачем платить? Я такую еду, я не брал. Да не буду ее пробовать. А, он заказал эту рыбу? Угу. Разберите, пожалуйста, Лиза. Алло. Сына, неге онда караватс сайтыңыз? Мен бұл балықты мен заказ еткен жоқпын. Шатасып кеттім мен. Енді шатасыңыз, енді маған бір басқа бір тамақ алып келмейсіз бе? Мен бұлан не істеймін мен бұл тамақ? Жеп тастаңызшы. Жеп тастаңызшы. Жоқ, жейін деп айта салыңызшы бәрі бір тамақ. Мен айттым ғой, жарай қалдырсаңыздар. Нет, ну зачем? Не надо, пожалуйста, оплачивать. Это что за время вообще? Скажите, пожалуйста. Лизат, в чем дело, я не могу понять. Нет, нормально. Нет, он... Жиндет чанга гамма. Я говорю, хорошо, оставьте, я за нее заплачу. В чем дело? Нет, не надо так делать. Если вам в рыбе волос попадется, вы тоже будете... Ну вот, тогда, пожалуйста, сделайте так, чтобы отсюда исчезла рыба, да. Мен жұмыстан шығар жүрек. Енді мен түсінем, енді сіздің қалыптылығыңыз, енді мен не істеймін сізді? Көмектесіп жіберіңізші. Мен сізге қалай көмектесіп? Жейім деп төле салыңызшы. Төле салыңызшы. Жейсіз ғой, я? Сам, да. Все? Разберитесь, все уже конкретно, жейім деп. Будете оплачивать рыбу? Молодой человек. Да, не будет. Столько времени ждали. В чем проблема, Лизат, я не могу понять. Вы на вокзале людям приносите рыбу вместо говядины, предлагаете кушать. Что это такое, я не могу понять. Заберите рыбу, Лизат. Ну они же все заплатят. Вы будете оплачивать ее. Мы вычнем эту рыбу с вашей зарплаты. В чем дело, я не могу понять. Мне нужно кричать на вас. Вы позорите наш ресторан. Не надо плакать, просто унесите эту рыбу, не надо за нее оплачивать. Мы пытаемся повысить уровень обслуживания клиентов. Из-за таких, как ты, в наш ресторан больше никто не придет. Прошу прощения. Что это такое? Кто ее там? Я на работе. Она была стоять рыбу? Кипиш такой, типа. Thank you.
Ага, пожалуйста, алмышсыңар. Мен жұмыстан шығарып жеткіз. Мен айттым ғой, қалдырыңыз. Айтсаңыз қалдырасыз, мен төле салам. Все, сіз анашы бақыланыңыз. Администраторға айтып қоймайсыз ба? Кімсіз өткесі не? Айтпайсыз ғой, а? Жоқ, мұрсыз. Рахмет. Аға, рахмет сізге. Болашақта ұлым болса, атын Әдіжан деп қоямын. Сейчас рыба. Козел ты сегодня. Я-то думаю, где его друг? Казы досым гелет, досым гелет. Блин, неудобно, мужик. Жалко ее уже. Еще стоит это. Не надо, пожалуйста, делать такое лицо. И плакать, это работа, вы получаете за это зарплату. Сына, неге он так хоровать сайт, муж? Но потом она уже вижу, жалко. Стоит вот так вот здесь. Прям над душой стоит. Прям еще говорит, на, не надо, он не будет кушать. А я уже и на него смотрю, думаю, может, ладно, может, не надо. Потом думаю, нет, ладно. Я уже сама думаю, что будет съесть. Ставьте, ладно. Я ее есть не буду, но мы за нее закрываем. Не надо, пожалуйста, не закрывать официанта. Нет, да, ну, тут такая ситуация, извините, уже 5 минут, вы здесь как бы стоите. Нет. Зачем платить? Когда я еще не буду, когда она пришла, что баланс на одну. Просто это забивку, честно, это уже. Ага, рахмет сізге. Болашақта ұлым болса, атын Әбижан деп қоям. Рахмет. Рахмет. Мне уже просто стало жалко, я думаю, ладно, пусть это останется, я за него. А у нас еще стоит, что ты думаешь, что он такой злой? Не надо, пусть. Сколько ждали мы здесь, пусть. Разберитесь, пожалуйста. Конкретно. Вы будете оплачивать ребенка? Сука, да, человек? Да, не буду. Сколько времени ждали. Вот что проблема здесь, я не могу понять. Ну ладно. А потом опять, нет, ладно, оставьте. Эх, блин, осындай достар. Из-за таких, как ты, в наш ресторан больше никто не придет. Что это такое? Кто именно? Я на работе. Она была стоять там? Кипиш такой, типа. Ага, пожалуйста, алмышсыңар. Мен жұмыстан шығарып жеткіз. Ну да, айттым ғой, қалдырыңыз. Төле салыңызшы. Қалдырыңыз, мен төле саламын. Сәкен. Все, сіз анашы бағдарыңыз. Құрметті достар, мен алдандым. Қызықтаймыз. Тек қана қызық таймыз бағдарламасы өзінің көрермендерін іске қосып, бағдарламаның толық қанды мүшесіне айналдырады. Өйткені қызық болсын айдары арқылы қарапайым көрермен де өзін экраннан көре алады. Ол үшін біздің апта сайын беретін тапсырманы орындап, оны видеоға түсіріп, Instagram желісіне біздің экранда көрсетілген хэштегті белгілеп, енгізсеңіз жетіп жатыр. Ендеше өткен аптада берілген тапсырма бойынша түсірілген видеоларды барлығымыз тамашалайық. Бірақ тек қана ең үздіктерін. Қызықтаймыз. Қызық болсын.
Қазақ болсын. Ай дидар арайлым, өзіңді қалаймын, бақытқа тек сені балаймын. Танорым тағдырым, торлады жанды мон, өзіне аштым сыр сандығын. Сәлем достар, қызық болсын. Достар, қызық болсын. Бір үйдің баласындай, бірлігімізді сақтай, жылжымыз сонда тек алға. Бәріміз бірге бір үйдің баласындай. Қызық болсын, алдарыңызда Руслан Татарин. Давай, Руся! Аспан қараймын, жолдызы санаймын. Райми, жүлдіз дин самайман, со жүлдіз дис инсинди, сен жүлскін арайлин, армани талайдин, багима балаймин, мен сери свенмин, мен сери калаймин. Пия, пия, келсі маған, пия, пия, кел маған, пия, пия, лаусан гүлі, пия, пия, пен маған. Оқтуды өзіз берегені, жаныма қуат береді, талысқа түсер жанмен ту. Жан емес, маған керек, қуаты жүл берегені. Сабулағы ақандай, көміз көрген пақандай, айға шопан жақандай, мен сені сүйем. Қызықтаймыз, достар. Қызық болсын. Қазақпын мен қазақ тілін сақтайтын, қазақпын мен қазақ тілін мақтайтын тіл. Өзге тілдің бәрін біл, туған өз тілімді мен таңдаймын. Көкем байтақта тебіскен жеріміз башы көр, қазақпын мен қазақ болып қаламын соны біл. Мен қазақ қазақпын деп мақтанамын, Құранға Аллаш деген атталамын. Сүйгенім қазақ өмірім, өзім қазақ, мен неге қазақтықтан сақтанамын. Қазақ елі мәңгілік болсын, ал өмірлеріңіз қызық болсын. Бәрекелді достар, белсенділіктеріңіз үшін үлкен рахмет. Ал келесі аптаға берілетін тапсырманы экраннан тамашалаңыздар. Қызық болсын. Иә. Yeah. Соны құрмет достар, қызық болсын айдарында осы аптада берілетін тапсырма мынандай. Қызықтаймыз және хабар сөздері бар, төрт шумақ өлең шығарып. Төрт ақ шумақ оп оңай, оны шығарып, видеоға түсіріп, инстаграмға шығару керексіздер. Және де қызық болсын және қызықтаймыз хэштегтерін ұмытпаңыздар. Иә, барлығын бірге қызықтайық. Ең үздік нұсқаларды жексенбі күні сағат 20:00-де Қызық Таймс бағдарламасында көретін боласыздар. Міндетті түрде. Қызық болсын. Қызық Таймс. Қызық болсын. Марат? Оу. Неге көңілсіз тұрсың? Екеше, қызыммен ұрысып қалдым. Ренжи береді, ренжи береді. Сонда неге ренжиді? Сенің әйелің бар ғой дейді. Жынды ма? Құрметті достар, қойыңыз шынымен бе не? Ей, әзіл, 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 не болды сонша? Алдап қалдыңдар ма сендер? Қайдағыдар сен айтқаныңыз? Құрметті достар, мұңаймаймыз, ешқашан мұңаймаймыз, себебі қызықтаймыз бағдарламасында мұңаюға уақыт жоқ. Олай болса, келесі апта хабар арнасында 20:00-де. Әр жексенбі сайын осы сахнада. Кездескенше. Қызық Таймс. Құрметті достар, сіздерге айтарымыз, өмірлеріңізде мереке болсын, Марат болсын және Ерке Бұлан болсын. Кездескенше.